Мемлекет және қоғам қайраткері Сейілбек Шауқамановты еске алуға арналған тағылымды шараның бірі Шиелі ауданында ұйымдастырылды. Үзеңгілес азаматтар естелік дестесін ақтарды, шын мәнде рухани әдемі басқосу болды. Азамат тұлға қайраткер расында Сейілбек Шауқаманұлы есті өмірін елінің өркендеуіне арнады. Білім алды, еңбекке араласты. Ең әуелі қызмет жолын Шиелі ауданында механик инженер жетекшісі болып бастады. Бұл кездесудің осы ауданда өтуінің бір мәні осында. Сейілбек Шауқаманұлы қай жерде, қандай қызметте жүрсе де, өзіне тән көркем мінезі, салиқалы ойы, тұшымды пікірімен танылып, туған елдің мәртебесі мен мерейі үшін аянбай қызмет жасаудың тәлімін өнегелі өмірдің үлгісін танытты. Ол Қызылорда облысын басқарған тұста сыр топырағында 5 елдің басшылары бас қосып, арал проблемасы туралы халықаралық конференция өткізілді. Арал өңірі тұрғындарының әлеуметтік қорғау жөнінде ұсыныс енгізіліп, заң қабылданды. Облыста мұнай өндіру қолға алынды, түбегейлі жаңа өндірістік сала игерілді. Облыстық телерадио компаниясы мен агроинженерлер институты ашылды. Сейілбек Шауқаманов мемлекеттік іспен қатар әдебиет саласына да өзіндік үлес қосты. Елдің мүддесі ұрпақ тәрбиесі бағытында ел ағалары жайында түрлі жанрдағы әңгімелер жазды. Қазақстан Республикасының жазушылар одағына да мүше болды. Кеш барысында бірге жұмыс істеген сыр бөліскен жолдастары қайраткермен кешкен ғұмырына шолу жасады. Сейілбек ағаның елді басқару тәсілдері, өмірлік ұстанымы, халықтың сөйлесуі, еңбек адамдарын құрметтеуі бір ерекше сияқты болып көрініп тұратын. Қаталдығы болғанмен қатыгездігі болмайтын бір керемет ауданның басшысы ретінде таныта білді. Мен енді есейіп қызметке араласқаннан кейін кезде ол кісі облыс басшылығында болды. Сол кезде біз қоян қолтық араластық. Ол кісі ешқашанда адамдарды бөліп жүрмейтін, бәрін бірдей көретін ең бір асыл қасиеті. Талай рет ақыл кеңесін алдық, қамқорлығын көрдік. Елде соңғы жылдары 13 жылға жуық облыстық ардагер кеңесін басқарды. Ол кезде де бүкіл облыстық ардагерлердің басын қосып, кейінгі ұрпаққа үгіт насихат жұмыстарын жүргізіп, жақсы тәрбие беру жөнінен өте жақсы жұмыстар атқарды. Арнайы кеште Шауқамановтың болмысына, азаматтығына қатысты естеліктер айтылды. Ақындар арнау оқыт, қайраткердің өмірлік серігі Жұпарапа барша аудан халқына алғысын айтты. Сейілбек Шауқаманұлымен бірге кешкен ғұмырын еске алған ол көзіне жас алды. Мейірімді болды ғой, өте мейірімді болды. Қатты сөзі жоқ. Кілең жаңа әзілдеп, сүйдіп отыратын, күлдіріп отыратын үйде. Кілең сондай әңгімелерін айтып, ешқандай тапсырғанның басында біз өмір көңілді отыратын тұғымыз. Балаларға жақсы тәрбие берді, жақсы үлгісін көрсетті. Елдің жайын ойлаған әрбір азамат халықтың құрмет қошеметіне бөленетіні анық. Саналы ғұмырын өңіріміздің өркендеуіне арнап, мемлекетіміздің нығаюына ұйытқы болған Сейілбек Шауқаманұлын сыр халқы ұмытпақ емес. Думан Кенжілік, Нұржан Мұзарап, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы, Шиелі ауданынан.